Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер! Ең соңғы жаңалықтарды алғашқылардың қатарында білгіңіз келсе, бейне астындағы лайк және подписаться таңбаларын басып, біздің арнамызға жазылуды ұмытпаңыз. Лайк басқан қолдарыңыз Қабатулланың қабырғаларын ұстасын. Алматыда 1 қыркүйекке дейін Есентай өзені арқылы өтетін көпір бойынша қозғалыс шектеледі. Алматыда 1 қыркүйекке дейін Есентай өзені арқылы өтетін көпір бойынша қозғалыс шектеледі, деп хабарлайды Массагет KZ тілшісі қалалық мобильділік басқармасына сілтеме жасап. Алматы қаласындағы Әл-Фараби даңғылының бойындағы Есентай өзені арқылы өтетін көпірді реконструкциялау нысаны бойынша құрылыс-монтаждау жұмыстарының басталуына байланысты 6 маусым сағат 8:00-ден 2023 жылғы 1 қыркүйекке дейін Есентай өзені арқылы өтетін көпір бойынша шығыс бағытта көлік қозғалысы шектеледі. Бізді бақылауды жалғастырыңыз және де осы хабарды көптеген достарыңызға жіберіп, астындағы бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыз.